саламатсыз ба студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы стандарт диалогтар, диалогты терезеде қосымшаларды қолдану. Сәйкес қаралатын сұрақтарымыз. Стандарт диалогтар, диалогты терезелерді қосымшада қолдану. Бекіту мысалдары. Қосымшаға жиі қолданылатын операциялар тобының орындалуын стандарт диалогтар жүзеге асырылады. Бұл стандарт диалогқа файлды ашу және сақтау, шрифт параметрлерін таңдау, принтерді баптау және тағы хабарлама шығаратын әртүрлі диалогтық терезелер жатады. C# тілі құрамында Visual Studio ортасында осы стандарт жүйелік диалогтарды қолданатын компоненттер тобы бар. Ол компоненттеріміз диалог бетінде орналасқан. Егер біз атап өтетін болсақ, ол Open File Dialog, Save File Dialog, Color Dialog, Font Dialog. Және хабарлама шығаратын терезелер, диалогтық терезелер болып табылады. Енді осыны қолдану мысалмен қарастыратын болсақ, компоненттерді панель элемент бетіне біз қойып отырамыз. Open мысалмен Open Dialog, Fond Dialog, Save Dialog. Бұл компоненттерді форма бетіне орналастырғаннан кейін, біз егер қолданатын болсақ, мысалы меню арқылы меню пункттарын Open Edit, Save деп анықтасақ, егер мысалы біреуінің қазіргі оқиғасын жазатын болсақ, яғни Open File Dialog компоненті арқылы файлды жүктеуді қарастырсақ. Яғни Listbox бетіне біз Open Dialog, диалог терезесі арқылы файл мәліметін жүктедік. Сонымен мына алдарындағы мысалда сол Open Dialog программасының қолдануын көрсетіп отырмын. Енді әрі қарай осы диалогтардың қолдануына ашылған жүктелген диалогты редакциялауды және сақтауды сіздерге өзіндік жұмыс есебінде қалдырып отырмын. Бұл дәріс аяқталды. Назарларыңызға рахмет.